мынау садаққа қатысты Таласбек Асимқұловтың мен марқұм жарымын айтқан. Мысалы, біз қазір мынау енді балаларға арналған садақ қой, сілтеме қалдырамыз, бұны жасайтын шебер. Сонымен садақты бізде атқанда қазір былай атады да. Сосын былай тартады, құлаққа қарай, я бетке тигізіп тартады қазіргі. Аталасбек айтушы, оны үйтіп тартпайды, оның дейді негізі, мынанды бір орында ұстайды құлақтың қасында, сосын мынау сол қолмен итереді дейді. Солай болды, сонда дейді, ол тезірек де болады, сосын нысанаға, нысанан көздегенде оңайрақ болады дейді. Былай, былай емес, былай болады екен бір қызығы. Сосын ол айтушы, мынау киноларда тұрып алып, мыңдаған адам аспанға ата береді ғой. Ол да өтірік дейді. Өйткені я ол оқ алыс ұшады, былай келіп ұшады да былай құлайды. Бірақ ол құлаған жерде еш нәрсені дұрыстап тес алмайды. Өтпейді, күші болмайды ондайға. Соның үшін кішкене ғана көтеру мүмкін, мысалы, 2-3-5 сантиметр жоғарылату мүмкін нысанада. Бірақ былай аспанға ол өтірік деп түсіндіретін еді.